Сұлулық салонының есігіне орнатылған ашық қосымшасы сән үшін тұрғандай. Себебі мұндағы QR-код арқылы тексеруден өткізіп тұрған ешкім жоқ. Шаштарашылардың өзі карантин талаптарын сақтамаған. Түсірілім тобын көрген бойда мамандар бет пердесін іздеп тағуға кірісті. Адамдардың мысалы ешқайсына ашық пен кірген қадағалап жатқан жоқсыздар, өздеріңіз маскасы жұмыс жасап отырсыздар. Санитарлық қаулының, жаңа қаулының жалпы хабарыңыз бар ма жаңа қаулыдан? Сұлулық салондары қандай режимде жұмыс жасайды, білесіз бе? Білеміз ғой, білеміз. Айтыңызшы, онда неге маскасы жұмыс жасап отырдыңыз, біз кірмей тұрғанда? Алайда бұл сұрақтар жауапсыз қалды. Бетпердесіз қызмет көрсетіп тұрғандар жаңа қаулыдағы өзгерістерден хабарсыз болып шықты. Ал Еңбекші ауданына қарасты тағы бір әсемдік салоны кәсіпкерлерге жеңілдік үшін іске қосылған жобаны дұрыс пайдаланбайтынын жасырмады. Сөздерінше қазір сұлулық қызметін алуға келетіндер саны аз. Сондықтан тұтынушылардың басым бөлігі аталған қосымша арқылы тексеруден өтуден бас тартады. Көп тұтынушылар тексерілмей кіріп кетеді ма? Шаблай, мен бере бермеймін ашыққа. Не, бірақ маска обязательно. Бізден қазір клиент аз ғой. Күніне мысалы қараңыз, қазір бізде бір ақ клиент отырды. Күніне осындай болып жатыр. Одан кейін адам да аз бізде. Қазір оны ешкім сұрамай, главное маскасын киіп, сондай сөйтіп отырамыз. Қалада ашық жобасын қостырып, оны қолданбайтын кәсіпкерлер қатары көбейіп отыр. Қолда бар мәліметке сүйенсек, шаһардағы 9021 кәсіп нысанына QR-код берілген. Оның 17-сі көшбасшы статусына ие, алайда оның 90%-дан астамы тұтынушыларды тексеруден өткізбеген. Олқылықты анықтаған мамандар 7061 нысанның QR-кодын бір аптаға өшіру туралы шешім шығарған. Ережені елемеген бизнесмендер бұл тізімге қайта енсе, қолданатын шара қатаңдатылмақ. Ашық жобасы кәсіпкерлерге не береді? Қосымша уақыт береді, қосымша орын санын береді. Сол қосымша жаңағы мүмкіндіктерден айырылады. Яғни егер де бұл қоғамдық тамақтану орны болатын болса, ашық жобасына қатысушылар, яғни QR-код істеп тұрған нысандар болса, олар түнгі 12-ге дейін істей алады. Егер де олар жаңағы ашық жобасынан алып тасталатын болса, кешкі сағат 8-ге дейін істей алады. Яғни олардың жаңағы орын сандары 30%-ға, 30 орынға дейін азаяды. Айта кетсек, ашық жобасына қатысып жұмыс уақытын создырып отырған бизнестің бірі кинотеатрлар. Кәсіпкердің сөзінше, қазір олар зал толымдығы 30%-дан аспайтын талапқа сәйкес, әрі екпе алған тұрғындарға ғана қызмет көрсетуде. Сағат 6-ға дейін жұмыс істегенбіз. Қызыл террорист қауіпсіздікке байланысты, карантинге байланысты. Бірақ адамдардың отыру саны сол 30%-ға сол бойы сақталып қалды. Бәрін ашықпен тек жаңағы жасыл белгілерді ғана жіберіп жатырмыз, көктерді кіргізіп жатқан жоқпыз. Сауда орталығындағы мамандар да мониторинг тобын байқағанда келушілерді ашық қосымшасымен тексеруді бастап кетті. Кейбір зейнет жасындағы тұрғындар ескертуді елемей тексерусіз кіруде. Қызметкерлер орталыққа тек вакцина қабылдағандарды кіргіземіз деп ақталып әлек. Еске салсақ, шаһардағы эпидахуалдың нашарлауына байланысты карантин талаптары 15 қаңтардан бастап күшейтілген. Қазір 40-тан астам мониторинг тобы түсіндірме жұмысын жүргізуде. Азиза Мадияр, Владимир Соколов, Рауан Тастанбеков, Нар-Ньюс.